Елордада ұлттық валютамыздың 30 жылдығына орай арнайы көрме ашылды. Жиынға ұлттық банк қызметкерлері, мемлекеттік және қоғам қайраткерлері, шетелдік дипломатиялық өкілдіктері қатысты. Сарапшылардың айтуынша 1990 жылдары нарықтық экономикаға көшкен кезде төл дүңгіміздің рөлі маңызды болған. Оның дизайнын шетелден білім алып келген қазақтың жас қыз-жігіттер жасапты. Кейіннен халықаралық сарапшылар ақшаның дизайны мен сапасын жоғары бағалаған. Бүгінгі көрмеге теңгенің алғашқы үлгілері инвестициялық және коллекциялық монеталар қойылды. Үкіметтік мүлікті жекеге өткізбей аттық. Любой реформа үшін үлкен жаңа қаражат ақша керек. Осындай қиыншылықта біз бірден түсіндік. Бұдан шығатын жол тек қана біз сол өзіміздің валютамызды жасап, өзімізді өзіміз басқаруға қолымыз жетуі керек. Оның сыртында саяси және басқа да мәндері бар. Лондонда 90 айының ортасында мен сол теңгенің сигнал экземплярларына қол қойып, өндіріске енгіздік.